Міне сол, оны неге айтып отырмын? Бұл деген сонда қазіргі біздің мынау сендер енді қазір енді пісіп жетіліп келесіңдер, әлі толық ол дәрежеге келген жоқ, бірақ сендерге осы қарапайым ғана осыны көрсеткен, бізге маған көрсеткен, мысалы осыны оқы деген, соны оқып алып сендер қазір сол анау отырған қазіреттен де, анау отырған бас имамдардан да, анау жүрген керемет психологтан да, философтардан да артық білімді бола аласыңдар. Бұл не? Бұны арабының білімі дейді, құдай білім береді. Қазір сендерді құдай оқып жатыр. Бұл ғылым мектебі дегеннің маңызы сол міне. Біз осыны халыққа түсіндіре алмадық, құдай оқытады. Сен анау қазір мен ғылым мектебі үш тілді беріп, біз балдарға оқытай береміз деп оқудың мәнісі не? Егер сен таза, денің, тәнің таза болмаса, аш берсің, өрсің жүретін болса, қазіргі жаңбағын айтып жатыр, мен бәрін оқыдым деп бас киім кисің бересін, бас киім кимеймін дейді да. Бас деген не? Ол біз баспен ғана бір бірімізден айырмашылығымыз бар адамдың. Қалған жағымызда біз мал сипаттамыз. Тек мінекей бас, бүкіл бір біздің меңгерген нәрсеміз сол бастың өрісіне маңдай көзін ашуымен байланысты. Өйткені ол бас арқылы біз ақыретке тылсымға жалғанамыз. Бас арқылы. Егер бас арқылы маңдай көзін арқылы отбылсақ, бізді кез келген нәрсе біз енді тек қаламен де жалғанады. Бірақ ол бас қадағылап тұрмайтын болса, ол жүрек, жүрекке ол келген нәрсенің бәрін жүрек қабылдай береді. Жақсында, жаманда, арамында сен жүрегің саған қойды ғой пен нәрсені. Сондықтан жүректі күзетшісі бас болу керек. Енді қара, егер де саған қазір жаңа тағы да айтатын екен, бір айтып кетейін, Дана ханның бір иманды болсын бір несі, тағы бір естеме бар. Мен өз ар жағында ол талдорған жақта тұрады, Сарқандта. Бір күн жолға шықтым дейді, жолға шығып, сөйтсем бір машинеге міндім дейді, таксиге. Таксиге міндім дейді, аз ба сондай мен. Қол көтеремін, тоқтат дейді, сөйтіп отырамын, бір кезде мен түрме қарай тақия киіп алғам, ақ киіп алғам. Сосын алдында бір үлкен кісі отыр екен, сол екеуміз шамалы сөзге ол деп айтты дейді. Маған қаратты, сен кімсің, е? Молдасың ба? Мен жоқ, ешқандай өзім ізденіп жүрген адам деп. Соны екеуміз сөзге қалып деп шопыр айтты, бұл кісі деген бұл академик, медицина, оның бәрін деген. Абайлап сөйлестеді дейді да, сонан дейді, менің бір мен ұстан дейді, сонан бастан дейді мына медицинан дейді. Адам қалай денсау өмір сүре алады деген дейді. Соған сөйтіп жүріп, мына Сарқандыққа барған кезде өзі атып түсіп, мен есігімді ашып түсіп дейді мені. Ананың тіпен сыйлаған сол дейді. Мұндай нәрсені мен қаншама жыл жүртіп, менен естіген емеспін. Сен бұны айтып отырсың дейді. Бұл деген оның тәжірибемен айтып отыр ғой. Міне қазір сендер осындай да дәрежеге меңгересіңдер. Сонымен жаңағы әрі қарай әңгімені жалғастырсақ, ғалым айтып отыр мына білімді сен Заборганы алып басқадан сонау жаныңда жүріп, қалай болса солай жүріп, сен көршісіз, енді сен құдайдан білім алмағаннан кейін жаныңа сен ана білімдерді жинадың, дұрыс, оның бәрі білім керек. Енді не істейсің? Сол білімнің бәрін сен қайсысы дұрыс, қайсысы бұрыс екенін ажырата алмайсың. Құдайсыз. Мейлі сен қандай ғұлама болу керек. Бір өлер айтады, мен дейді, мен соны оймен қорыттым дейді. Сен оймен қорытпайсың, сен соның ішіндегі соның барлығын білімнің ойын аласың да, оның ішінде ол теріс ой да бар, оның бұрысы да бар, сен соны ақылға айналдырасың. Яғни сен ана білімнің бәрі ол ақылға айналды. Ақылға айналды ма? Енді сенің ақылың енді сол білімге байланып алды, сен өзіңнен озып кетті, сен енді ақылың сол біліммен ғана, енді кітап арқылы есікке айналасың. Бір нәрсе қазір алсаң, бір сәрі нәрсе болса, біз халқына интернетке айтты, ой, мына пәлен деп жазыпты. Бір жерге айтты, мына пәлен, оның бәрі ақыл. Шүкірше жерлерсе, интернетке қарай шүкіргенге не істейді дейді, таныстырамын міне. Ол ақыл дегенде, сосын қазір осы әйелдердің өзі бір ауыр бірден болса, жоқ, ол деген анау медицинада былай дейді, айналайын, оның бәрі білім ғой, ол ақыл емес. Міне қазір біз білімменен ақылды ажыратуды ұмытып қалдық. Міне осы жағынан. Енді қазір бүкіл қарасаң жаман емес, бүкіл әулиелердің анау пәлен айтты, мынау түгел айтты, өздері шатасып кеткен, тек болса қандай шариғат не айтты дейтін болды да, соның бәрі білімді алып алды да, соны ақылға айналдырып жүр. Бірақ ол ақыл емес. Себебі неге? Ол ақыл деген
сол заманда, сол істелген, сол амалдар, сол білімдер сол заманда соның ақыл болды. Оның ішінде ойы. Оның ойы. Енді оның ойын теріске айналып кетті, қолы тегілді. Себебі неге? Біз ұғымдылық қасиетіміз қазір өзгерді. Бұрынғы аталарымыз мысалы ол замандарда қазіргідей сотка, телефон, анау, мынау, мұндай сөз амалдар жоқ еді ғой. Жат. Мынау тұрған үйіңді берсең, сен осының бәрін сен енді істейін, сен ұғына білуің керек. Сен қазір тұрған көшеге шықсаң болды, сені алып тұрсам дейтін, оны билет, анау оны, сен тіптен анаған қалай жаңағы төлеуің керек, я болмаса осылардың бәрі тұрған, саған тұрған оның бәрі ақпарат қой, соны сен ақылмен ұғуың керек. Енді сенің ақылың енді сен ақылың соның бәрі, сен берген ақылың соның бәрі кетті, сен енді анада тұрған білімді, менің ішіндегі сен ойды алмайсың. Болды. Сен ақылың оған жетпейді. Мен қалай осы ақылың, ана әлсіз ақылыңды түсіндің, солай не қыласың. Өйткені оның артында терең ұғым бар, сен бұрынғы заманға енді сен ойдың қуаты жетпейді. Ойың жоқ болған. Дұрыс қой. Ол үшін не істеу керек? Ана жазылған осыдан 100 жыл, 200 жыл, 1 ғасыр, 2 ғасыр, 3 ғасыр бұрын жазылған сол деңгейге сен соның халіне баруың керек жалғаның, оймен жалғаның керек. Абай түсіну үшін сенің ойың Абайдың дәуіріне бару керек. Сен соған ойың жете ме оған? Ойың жетпейді ол. Енді сен ойын қайықтан сен оны таба алмайсың сен. Ол көлік. Ойын деген көлік саған көрсетеді, түсіңде көрсетеді, сен тұлпарымен жүрсің, көлік күні жүрсің, мәшине жүрсің. Міне, осы ой деген сол. Саған ой қуатын беріп жатыр. Ана көлік беріп жатыр ма, оны Құдай біледі. Енді сен сол көлікті бердің ба, сол сен соны түсіңде сен жалғандың жаның барды. Ана ол қуатты жұмыс, сол қуатпен жаның барды. Абайдың дәуіріне барды, Шәкәрімнің дәуіріне барды. Ессәуім дәуіріне бар. Сол дәуірлерге мына жан деген ұлпа сияқты ана отырған соның бәрін біз ғаламдағы қаншама нәрсе бар сол белгі дейді деген не. Мысалы сен Арыстан бабаның белгісін алдың ба? Болды. Сен енді сол Арыстан бабаның дәуіріне солған жалғанып тұрсың. Яғни Арыстан бабаның ұғымына жалғанып тұрсың белгі мөршеде. Ессәуі болсын белгі. Ол деген ол бірақ енді сен белгі соны. Ессәуі болды білім деген. Білім болды енді ол сен керегіне ғана саған осы заманыңа әдетіне керегіне қарап сен Ессәуі бабаның соны ой қуатын жалғанып тұр. Яғни ойланасың деген. Ой дегеннің өзі барлық тарапқа бар нәрсе кіру керек. Міне олар құпия сонда тұр. Мен сен қазір осы үңгіріп сен бір уақытта енді қасиетің қысымын мүмкін сен Ибн Сина мен сенде бұрынғы ата бабаларыңда туған туысқандық жүйе бар. Туысқандық жүйе бұл жерде. Жіпті үзбеу керек. Қазір не істеді қазір осы туысқан жүйені әбілістің мына басқа бізді бірінші. Сосын мына білімді қауымызды. Біз туысқандық жүйеміз тіптен орыспен де байланып тұр. Ол қалай байланып тұр? Орыстың ар жағы деген тіптен қазақтың тарайды ғой. Сонымен ол айналып келді ғой. Бәрі қуат қой. Енді біз сол қазақтың тараған сол жүйемен біз тікелей өзіміз атамызбен алмаймыз. Қалай орысты көріп қыз арқылы. Зейнебамыздан тарайды. Ол тұрған жіп. Жандық жіміміз біздің орыс арқылы тұр ғой. Анау текке біз жалғану үшін сол сақтың кезінде аталарымыз жалғану үшін біз бәрі Женеваға арқылы жалғану керек, Женеваға жалғану үшін біз орыс арқылы жалғану. Біз туысқандық жіп. Бірақ ол туысқан жіптіміз бүкіл ана орыстың Иван Петропұл аталарын жағалап жүрмейміз ғой. Оны Алла Тағала өзі қысқартып береді. Қысқартып бергенде қалай қысқартып берген? Бізге біз Еф, Оф арқылы бізді алғанда Алла деген мықты аттармен сендерді бекітеді дегенде мықты есімдермен. Мақты есім дегенде сол оп, ет дегенің өзі есім ғой енді. Көрдің ба? Енді қара бол, бұнда майда жоқ. Сен ата жолына келгенде сен соған да мән бересің. Сен түсінесің, яғни сен қазір фамилияңды сақтау ол міндет деген. Өйткені ол жер. Сондықтан бұл жерде сенден қазір көп нәрсені аңғарып жатқан жоқсың деп, сен латынша сен таңбаға қолданбауың керек. Пайдалану керек, ол да қарсылық тудырады. Сен фамилияң дұрыс болу керек, сен мына әдетіңді тамақты осындай ішу керек, киімді бұлай кию керек. Міне осылардың бәрін сендерге қазір бірте-бірте осыны бекітіп жатыр. Яғни сендер әлі білмегендерің көп, бірақ қазіргі уақыттарда сендердің білгендерің көп, осындай керемет, мен ғұламам дегеннен артық. Енді осындай жағдайда қазір топты қайшылық болды. Ол қайшылық қайда? Мына келіп жатыр бір үлкен кісі келді де, ол жасы үлкен, білімді, мен қарап отырмын, ол әйел заты, ол жазып отыр.
Ол айтады да, ой, бізді Совет үкіметінде өйттік, бүйттік, біз енді бұл не қылмаймыз. Оның бәрі кінә сол Совет үкіметінде дейді. Енді сен жас болсаң да, бұл Совет үкіметінде оның қатысы жоқ оған, біздің адамдық сақтауға, оған ел бірліктінде қатысы жоқ, оған не істеп, ол қарқынның қаналық деген, сен Құраннан оқып отырсың, қандай да қиындыққа, бастан азапқа түссеңдер, оны ешкімнен көрмеңдер, өзімнің қолексіңнен де біліңдер деген. Ол тағдырмен байланысты, ол жетіртті әруағымен байланысты, үзіліп кеткен дейді да, сен енді соны айтасың, сіз апа сіздікі, тәте сіздікі дұрыс емес. Бұл сөзіңіз қойыңыз десе, ана жерден кетті, енді отырған ана масхаппен, сендерден неге сонда мейір, ол үлкен кісі емес пе? Сен неге сендерге мейірім жоқ дейді. Ол ортада ана отырған, ол айтып отырса, соны сол сияқты талап, он сақ, жүз шақтынан мақылдап отыр ғой. Е, солай болу керек деп. Көрдің бе ме? Міне қазір біздің ең қиындық жағдай осында болып тұр да. Өйткені біз сөз арқылы бірімізге түсінісу қабілетіміздің деңгейіміз ашалап ала. Оны ана біліп отқан адам, өткенде бір жағдай болды, дұрыс жазып отыр. Бір еркек, осы арамыздағы айтын атынақта, еркек алыпты бір әйелге бір бәдік сөз айтып отыр, да? Оның жасы, енді қан, менімен жасы еркек қайынды қайынып көйінді. Ол айтуға оның ешқандай қақшы оның әйел адам андай сөз айтып отыр. Ол сол бәдік сөз айтып отыр, соны білді, енді ана жақтан бір әйел алыпты, оған дұрыс қойып еді. Неше арбаңыз оны дұрыс емес деп. Сол бетте сен еркекке неге ондай сөз айтасың деген кезде бәрі жабылып еді. Енді осы жерде қара жерде кімдікі дұрыс, кімдікі дұрыс, мінекі міне әлеуметтік қалып тұрсың, бұл жерде қай жағынан қалу керек. Бұл жерде тек қана біз енді әйел адам болды ма, ол тек аузына құм қойып отыру керек. Мынау мына шариғатпен жүру керек. Бізде шариғат бұл жерде шариғаттың көп біз жағдайда бір жағынан бізге пайдасы да, зиянды екеуі қатар жүреді да. Бұл жерде басқаша қарау керек. Себебі неге? Бұл жерде сен құдайшыл болғаннан кейін біз ата дәстүр тұрғысынан қарауымыз керек. Бұл жерде әділдік керек. Әділдік қайдан? Егер де осы былай бір ондай кезде айту керек те, ана еркекке саған дау болды деп. Сатып алдың деп. Ана әйелдікі дұрыс емес, еркек адам ғана айтқан. Бірақ бұл жерде не болып тұр? Еркек адам өзі сатып алып тұр ғой. Ол сынақ болу керек ондай. Егер де оған ондай болып сынақ болмайтын болса, оны сондықтан не керек? Қай біз нені үйретуіміз керек? Қандай уақытта кімге қандай сөзді айтуды меңгеруіміз керек? Соны бағалай білуіміз керек. Егер де қай жерде сөйлейді? Қай жерде? Қалай сөйлейді? Я қазақтан әзілің жараса атаңмен ойна дейді, әзілің жараса атаңмен ойна дейді. Егер де мен өзімнің деңгейіме, өзімнің дәрежеме сәйкес емес бір әңгімелерді айтсам, онда маған, сол соған, менен енді ол маған сөз айтуға алмайды, ол кіші не деп, сол мені сөгіп тастаса, мен соны өзім ойлауым керек та, иман дұрысын, ал маған осы дұрыс болды. Дауа болды маған деген. Міне, осыны үйренуім керек та, міне. Бізге осыны үйрендім. Маған дауа болды. Себебі неге? Мен өзім ол тілімді тартып, ана осындай сен әңгіме айттым деп. Бұл жерде маған үлкен едім, мен не айтсам да сен неге оған ондай дейсің деген ол болмайды. Ақылмен осы ақыл дегенді біздің төмендеп қалған сол қазіргі біз барлық нәрсені білім тұрғысында қарасам, пайғамбарымыз осындай айтып кеткен Алланың елшісі солай болу керек, міндетті олай керек. Дұрыс, оның міндетті ол өзінің орнымен істелу керек. Яғни бар нәрсенің орнын тауып сөйлеу, орнымен амал қылу біздің ата жолының негізгі мақсаты болу керек қазір. Енді саған бір өзіңе байланысты сұрақ. Қазір енді сендердің, мысалы сенің деңгейіңде қазір кезгелі көп енді ұлттықтен сенің деңгейіңе жетпей ақ, менде осындай басылық қасиет бар, менде қамшыстап жұртты бір қамшылап жүргендер бар осы ата жолы, мен сұңқармын деп. Жалан бас жүріп, білек деген маладай ашық. Сен енді қазір осы кезеңдегі енді қамшытауға, бақсылыққа, меңгеруге деген алдағы сен тәрбиелеп жатқан бірісің енді. 3-4 еркек қамшытау керек, соның бірі сен болуың керек. Енді сол туралы сен өзің не пікір айтасың? Қазір аналар солай қамшы ұстап жұртты мен тазартып жатырмын, керемет қылып жатырмын деп жатыр. Басқа қалжың ол тазарту емес.
олардың бірден тақуалығы жоқ, тамақ жағы жоқ, дұрыс емес, харам тамақ жейді, киімі дұрыс емес. Ол қамшымен қамшылап, ол бір-біріне ауруды жұқтыртады керісінше. Олардың бой өрістері дұрыс емес, таза емес өздері. Ол өздері қасиетті толық меңгермей, бой өрісін тазаламай, шұқырсындан тазаламай, қарсылықтарын бәрін не бір жақсылыққа жетем десең, сол жақсылық әрінесе Алла Тағала жұптан жарқтың ғой. Сол жақсылыққа жету үшін жамандың қарсылығын жеңе білу керек та, олар жеңбейді де, бірден ойбай қамшыласа кермек боламыз, бүйтеміз дейді де, ол мүмкін ауру емдеп жүрген күнде, ауру келесі жолы екі есе болып құлауы мүмкін де, қамшылаған адамда, емдеген адамда. Бір-бірін ауырып та жұқтыртады. Бұл жерде енді дұрыс, енді бұл жерде мындай бір адам өзі алты түрлі біз мына қуаттық жеміз бар. Алтау оразбасы ауызға кетеді деп мына төменгі біздің бастан төменгі біздің мына денемізге, тәнімізге деп осы алты жан бар. Сол басқарып осы алты жан бастан жетінші жан біздің баспен байланысты. Мына қалған алты жан өткен жетінші жан бұл баспен байланысты негізгі. Баспен байланысқан Алланың бас, адам бас Алланың дауы дейді ғой. Оған мына біздің сөйлеу, көру, есту, сөйлеу, ойлау қабілетіміз керек. Осы төрт нәрсемен ол баспен байланып тұрады. Сол енді қалған осы төменгі сол алты дәм сезумен байланысы болады да, сол алты дәм сезу бізмен байланысы болады. Бірінші мына біздің дәм сезуіміз топырақ жүйемен байланысты. Топырақпен, біз топырақтан жаралғаннан кейін осы жанымыз онымен міндетті түрде қуат байланысты. Бір жанымыз топырақтан алатын нәрін. Енді бір тағы сезімдік не болса, бір жанымыз бар. Енді ол нәсіл тұрғыда болады да, ол өсімдіктермен байланысы бар. Өсімдіктермен байланысы бар, сонан кейін бар. Өсімдіктерден кейінгі ол үшінші дәреже ол хайуандармен байланысты. Хайуандық тұрғыда. Хуан тосын, төртінші дәреже болады, ол мына жәндіктермен. Жәндіктер негізі хайуандардан жоғары тұрады. Мына жәндіктер өйткені олар қанатын қарап, мына шыбындап ұшып жүр ғой. Олар бұл хайуандардан әлдеқайда жоғары тұрады. Өйткені олар ризығын Алла Тағала сойып береді. Ол кез келген ол хайуандардан гөрі ризығын оңай тауып алады. Яғни төменде бар жәндіктің жоғарысы бар, енді бірақ негізі мына жәндіктер мына хайуандардан биік тұрады. Сонан кейінгі бар ол құстар. Құстар мен жәндіктер бір-біріне жақын. Мысалы араның өзі, ара әртүрлі жәндіктер бар ғой. Олар да құс сияқты ұшады, көбелектер де мына қаншама болып. Сонан кейінгі Виктор мен құс тұрды мінекей дәм жедім. Сосын барып енді ең соңғы нәтиже мына адамды тұрғанда ол әруақтармен байланысты. Осы әруақтарды, әруақтармен байланысы осы алтыншы жүйені мына масхабтар шығарып тастағанда ол тіптен ол мүмкін емес, өйткені біздің дәм сезіміз, біздің ерекшелігіміз ол сол алтыншы орынға келіп бекиді, яғни әруақтыға. Осы бес қуаттан барып мына әруақтыққа жалғанады. Сонда ол не болды? Әруақтың бес қуаттың бәрі де өнерге салар бір бар ішінде абай атамыз неге айтып тұр? Алтыншыға салап тұр. Ол алтыншы не болып тұр? Алтыншы өнер деп тұрған ол қандай? Ол қасиеттің. Сен айтқан қасиеттің қыспағы деген сол. Сен сол енді қасиеттен қыспақпен келдің ғой. Қасиеттің қыспағы әйтеуір өзің білмейсің, бірдемен іздеп жүрсің. Сол қыспақ ол әруақпен байланысты. Ол сенің ата бабаңның кезінде бір әйтеуір бір әруақтардың меңгерген оның қасиеті. Соған енді сен ол соған сен енді сен арқылы ол жерден қуат алу керек. Енді олар біз тылсым болса тіршілігімізді тоқтап өмірді өтіп әруақ біз бәрін әруаққа айналамыз ғой. Біз ондай жағдайда біз мына тұрғанда жерден, өсімдіктерден, жәндіктерден, мына хайуандардан, құстардан қуат ала алмаймыз. Оның бәрін Алла Тағала шектеп жіберіп тастайды да. Ол оң қол осы қуаттары осы бес қуатты біз енді пенделер арқылы аламыз. Өзіміздің ұрпақтарымыз арқылы немесе өзіміздің туысқандық жүйеміз арқылы сол қуаттары осы бес қуатты біз алуымыз керек. Сол бес қуаттың орны біз мінекей өзіміз боламыз. Міне қасиет деген олардың өзі сонымен байланысты. Осы алтау араз болса ауызға кетеді дегенім. Енді осынан екі сөзі. Ауыз бірлігі бар, бір ауызды болу бар. Көрдің ба? Бір ауызды болу, енді бір ауызды болу деп ол мына қармен байланысты.
ауыз бірлікті болып, ол ақ пен байланыс. Ақ пен қараны арбалсы, қазір, қазіргі жағдайда, бір ауыз сіздің айтып отқан мұның бәрі, ол алты сезімді ояту емес, ол бір ауызды болып, яғни нәпсімен байланысты. Нәпсімен байланысты. Ол қандай? Яғни қараны құрықтендіру. Қараны құрықтендірсін, біздің қазір масқамыз сол. Масқаптың бәрі бір ауызды. Пайғамбарымыз кезінде былай деп айтқан сүннеті, мынау болу керек, бір ауызы болу керек. Мысалы, тарихатқа алсаң, олар мына біздің пірімміз осылай айтып отыр. Біз осының бел үлкенің болып, кішің болып, бәрін бір ауызы болу керек. Анау жас балаң да сөзімен бірдей, үлкенің де сөзі бірдей. Болсын, бүкіл ел биліктің саяты, Еуропаның ба, бәрі бір ауызды. Яғни қазір айтып отқан, анау отырған, Тоқаев пен Назарбаев айтты ма, соны бала шағадан бар, сол бір ауызды болу керек. Бәрі солай жүру керек, бір ауыз сөзіміз бір ауызды болу керек. Осында енді. Ауыз бірлікте болу емес. Ауыздар бірлікте емес, бір ауызды болу. Міне осы осы екортан сендер бұл не? Бұл да бір философиялық тұжырым ғой. Осын сендер қазір азырат өздерін түсіндіре білу керек қалды. Бір ауыздылық бар, бір ауыз бірлікті бар, бір ауыздылық бар. Қазіргі осы бұл топтағы айтып отқан біз әлеуметтің бірін көбісі айтады, біз бір ауызды болайық дейді. Яғни біздің бәріміз сөзіміз, солымыз емес, ана білімге бағынсын дейді. Ауыз бірлік деп әркім өзінің ішкі ойындағы сырын, пікірін айтып, соны біз түсіне білуіміз керек. Ол қоны, мысал, жас баланменен үлкеннің арасында да өз түсіністік болу керек та. Сол сияқты әйел мен еркектің арасында да ол түсіністік болу керек. Ол бір ауыздылық болмау керек. Ана сөз айтылды, соны қабылдады. Бірде білім арқымыз, бұнда біз соны иман деген осы мінекей. Иман арқылы біз бір-бірімізді, яғни түсіне білуіміз керек. Я, мен иман келтірдім деген сөз, мен түсіндім деген сөз да. Мен Аллаға иман келтірдім деген сөз, мен Алланы түсіндім дейді. Сен Алланы қалай түсінесің? Алланы түсіну мүмкін бе? Мен Аллаға иман келтірдім, болды мен деген жоқ. Аллаға келгің келсең, сен әуелі бүкіл жаратылысты түсінуің керек. 18 мұғалымға түсінеміз, 18 мұғалым. Сен жаратылысты түсінің, бірақ біз сол түсінген шамамызға қаранша иман келтірдім дейді да, міне. Сен иман деген, мен иман келтірдім деген сөз, мен түсіндім, ана. Бірақ дейді, мен енді әруақтарға иман келтіре алмаймын дейді. Маған әруақ түсіну керек жоқ дейді, көрдің ба? Олай болып тұрмын. Енді періштелер дегеннің өз енді сосын тағымдан да бар. Осын түсініктерді, сендер мұны әлеуметтік қазір топта болғанда, осыны көбірек сендер айтуым керек, өздерің пікірлерің керек. Айтады енді дейді, саған кімдер Құранда айтқан ғой, мен әр жерде тіркеуде осы оқығанды тіркеп отырамын да. Мына дейді сендерді Мұхаммед пайғамбарға ескеріп, Мұхаммед депті. Егер де дейді, жердегілердің бәрі, жер бетін басқандардың бәрі, періштелер болса дейді да, періштелер дәреже кетсе дейді, онда Алла сендерге періштелерді ертіп шығып жіберіп дейді да. Мына қарашы ұғым. Сонда айтып отыр, қазір мысалы масхаб болсын, діншін соғын, бізге дейді періштелер келеді дейді. Бізге дейді, өйткен ол Құранда зікіре пайғамбарға періштелер келіп айтқан. Сен енді Алла тағала сенің тілегіңді қабыл қылды, саған намаз оқып тұрғанда келген ғой, тілегіңді қабыл қылды, енді саған Алла тағала бір ұлымен сүйіншіледі. Ой, мен өзім кәрім, кемпірім кәрім, мен оны қалай мен енді мүмкін емес қой десе, оның енді белгісін көрсеткен ғой, белгісін көрсеткен ғой, ондай жағдайда сен үш